Жеңістің 70 жылдығына арналған іс-шаралар жалғасып жатыр. Павлодарда Кеңес одағының батыры Қаныш Қамзинге арналған мұражай ашылды. Жаңа нысан әскери техникалық мектеп ғимараты жанында орналасқан. Себебі курсанттар даңқты батырдың ерлігін үлгі тұтып өседі. Қаныш Қамзин 3-ші Украин майданында атқыштар дивизиясының рота командирі болған. 24 жасында батыр атағын алды. Молдавия жерінде Днестр өзені қызылғанға боялған үлкен ұрыста қаза тапты. Қазақ халқының қаһармандық қасиетін бүкіл майдан даласына паш етті. Орыстердің қазір көздері жоқ, осы документтерді көріп, осымен тәрбиеленеді. Елін, халқын қалай сүйу керек екен. Сенемін, алдағы ұрпақ осылардың жолымен тыныштықты сақтап, елін қорғап, көркейтіп, бүгінгі танылып келе жатқан Қазақстанды ертең гүлденген Қазақстан деп атаған атасын деп арман етемін.